Сауд Арабия Корольдігі электр энергия өндірісін дамытуды қолға алмақ. Осы мақсатта күн мен жел энергиясы саласында 30 жобаны дайындап отыр. Сондай-ақ олар теңіздегі су ағынынан қуат өндіруді де қолға алған. Арабтар баламалы энергия көздерін дамытуға қыруар қаржы салуға дайын. Мәселен, 2023 жылы салаға 50 миллиард доллар инвестиция құюды жоспарлап отыр екен. Толығырақ тілші тарқатады. Сауд Арабиясы қойнауы қаралтынға бай ел. Мұнай экспортта отырған алпауыт елдердің көшін бастайды. Соған қарамастан баламалы энергия көздерін дамытуға ниетті. Арабтардың Астанадағы халықаралық көрмеге қатысуының себебі де осында. Сауд Арабиясы даму өркендеу мақсатында өз мүмкіндіктерімен ресурстарын пайдаланатын болады. 2023 жылға қарай баламалы энергия көздерін арттыруды көздеп отырмыз. Экспо энергетика саласындағы ең маңызды шаралардың бірі әрі бірегейі. Маңызды шараны өткізіп отырған Қазақстанға алғысымды білдіргім келеді. Сауд Арабиясының павильоны бірнеше бөлімнен тұрады. Экспо қонақтарына бай мәдениеті мен тарихын паш етпек. Павильондағы үлкен экрандар арқылы Сауд Арабиясы туралы деректі фильмді тамашалауға болады. Келесі залда озық технологиялармен таныса аласыз. Данный реактор бұл құрылғы Кореямен бірлесе жасалған. Ол энергия өндіріп қана қоймайды, күніне 40 мың тонна суды тұшытуға қауқарлы. Көріп тұрғандарыңыздай көлемі кішкентай. Сауд Арабиясы баламалы энергия көздерінің барлық түрін пайдаланып отыр. Соңғы уақытта теңіздегі су ағынынан энергия өндіруді де қолға алған. Болашақта саудиялықтар шикізатқа тәуелді болудан түбегейлі арылмақ. Осы мақсатта баламалы энергия көздерін дамытуға қыруар қаржы салуға дайын. Мәселен, 2023 жылы салаға 50 миллиард доллар инвестиция құюды жоспарлап отыр. Әсел Тұмашқызы, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.